Армыстар, эфирде жаңалықтар уақыты, студияда Қуанышы Санғызы. Еліміздегі 1,7 миллион оқушы тегін тамақпен қамтылады. Үкімет отырысында оқу ағарту министрі Ғани Бейсенбаев алдағы оқу жылына дайындық барысы туралы баяндады. Дәл қазір сол жерде біздің тілшіміз Альмира Оразбай тікелей эфирге шығуға әзір. Альмира, қайырлы күн. 2024-2025 оқу жылында қандай да бір өзгеріс болады ма? Дайындық қалай жүріп жатыр? Қайырлы күн, қуаныш, я жаздың екі айда міне өте шықты, қыркүйекке үш аптадан артық уақыт қалды, дегенмен қазірден жауапты ведомстволар дайындықты бастап кетті. Бүгін үкімет отырысында оқу ағарту министрі Ғани Бейсенбаев өз сөзінде мектептердің 90% оқулықтарымен қамтылғанын айтты, сондай-ақ әлеуметтік осал санаттағы оқушыларды қолдау шараларда жалғасып жатыр, балаларды қажетті оқу құралдарымен қамту мақсатында жалпыға бірдей білім беру қорынан 22,6 миллиард теңге қаражат бөлініпті. Бұдан бөлек 1 қыркүйектен бастап 2 миллионға жуық оқушы мектептердегі тегін тамақтанумен қамтылады. Олардың қатарында 1-4 сынып оқушылары және әлеуметтік осал топ санатындағы отбасылардың балалары бар. Және осы тамыз айында жаңа оқу жылы басталғанға дейін жайлы мектеп ұлттық жобасы аясында алғашқы 20 нысан пайдалануға беріледі. Бұл енді оқу жылына дейін осы 20 нысан берілген деп отыр. Ал енді колледж студенттеріне де жақсы жаңалық бар. Жаңа оқу жылында олардың шәкіртақысы 50%-ға өседі. Сондай-ақ бүгінде 145 мың грант бөлінген болса, оның 65-і осы техникалық мамандықтарға бағытталып отыр. Сонымен қатар үкімет отырысында оқу ағарту министріне бөлек ғылым және жоғары білім министрі Саясат Нұрбек те сөз алды. Оның айтуынша алдағы оқу жылына бакалавр бойынша 78 мыңнан астам грант бөлінді, магистратураға 13 мыңнан астам, ал докторантураға 3 мыңға жуық грант бөлініп отыр екен. Және биыл алғаш рет қандастарды қабылдау процедурасы да өзгерту нәтижесінде 1604 қандасқа грант берілді. Жалпы студенттер үшін маңызды мәселенің бірі ол жатақхана, оның тапшылығы әсіресе мынау үлкен ірі қалаларда, Алматы мен Астана қалаларында кішкене тапшылық бар, бұл шешілмей тұрған мәселе, алайда министр Саясат Нұрбектің айтуынша оны алдағы уақытта қарастырамыз және тапшылықты жоямыз, мәселені шешеміз деді. Қуаныш, әзірге менде бар ақпар осы, келесі шығарылымдарда үкімет отырысының қорытындысын және қамтылмай қалған тақырыптарды толығырақ тапшылап айтып беретін боламыз. Сөз кезегі өзіңізде. Альмира, ақпаратыңызға рахмет. Айта кетейік, үкімет үйінен тікелей байланысты әріптесім Альмира Оразбай болды. 2023-2025 жылдары республика бойынша 369 заманауи мектеп салынады. Бұл жұмыстар мектеп және оқушы орындарының тапшылығын шешуді көздейді. Жайлы мектеп ұлттық жобасы аясында іске асады. Нәтижесінде 740 мыңға жуық оқушы орны ашылады. Жобаның алғашқы кезеңі саналатын 2023 жылы 217 мектептің құрылысы басталса, екінші кезеңде, яғни 2024-2025 жылдары 152 білім ошағы салынбақ. Ұлттық жоба аясында жүзеге асып жатқан 369 жайлы мектептің 163-і ауылдарда, ал 206 білім ошағы қалаларда салынады. Сөйтіп 2025 жылы елде 300 оқушыға арнап 68 мектеп, 600 орындық 85, сосын 900 орындық 54 білім ошағы ашылады. Бұдан бөлек 1200 орындық 70 мектеп және 1500 оқушыға арналған 38, 2000 орындық 52 және 2500 орындық 2 мектеп пайдалануға беріледі. Қостанай, Рудный, Арқалық қаласы мен Заречный және Құсмұрын ауылдарында барынша жабдықталған жайлы мектептер бой көтереді. Қостанай облысында жайлы мектеп ұлттық жобасы аясында 6 білім ордасы салынып жатыр. Оның төртеуі күзде тапсырылады. Қалғаны келер жылдың еншісінде. Оның ішінде ең ірісі 1200 оқушыға шақталғаны облыс орталығының Береке шағын ауданында қолданысқа беріледі. Ұлттық жобаны жүзеге асыруға өңірге республикалық бюджеттен шамамен 24 миллиард теңге бөлінген. Осы уақытқа дейін соның жартысы игерілді.
В этом году планируется сдача. Быйыл 6 мектепте де тапсыру жоспарланган болатын. Бірақ түрлі себептерге байланысты Кушмұрын мен Рудныйдағы нысан құрлысы кеше өлдеп жатыр. Сондықтан келер жылға қалатын түрі бар. Одан бөлек 2025 жылы Қостанайдағы Қонай шағын ауданында және Тобыл қаласындағы Бәйтерек шағын ауданында 2 мектептің құрлысы басталады. Түркістан облысы бұл апатты және үш ауысымды мектептер мәселесі толық шешпек. Өңірде қазір 4 апатты және 5 үш ауысымды мектеп бар. Жауаптылардың айтуынша қазір 4 апатты мектептің құрылысы жүріп жатыр. Жыл соңына дейін 3 мектептің құрылысы аяқталады. 3 ауысымды 5 мектептің мәселесі де жыл соңына дейін жайлы мектеп жобасы аясында шешімін табады. Бұл туралы облыс әкімдігінде мектеп ғимараттарын күрделі жөндеуден өткізуге арналған жиында айтылды. Түркістан облысында 2023-2025 жылдары жобалық қуаты 49 мың орындық 63 жайлы мектеп салу жоспарланған. Биыл соның 29-ы пайдалануға беріледі. Облыстық білім басқармасы басшысының міндетін атқарушы Жандос Маханбетовтың айтуынша, биыл облыстағы 321 білім мекемесін жөндеуге 20 миллиард теңгеден астам қаржы бөлінген. Оның 10,2 миллиард теңгесі білім саласындағы үнемделген бюджет қаржысы есебінен алынды. Оның 22-сі күрделі жөндеу жұмыстар, жалпы құны 7,7 миллиард теңге. Одан кейін барып 193 ағымдағы жөндеу жұмыстары, онда 2 миллиард теңге. 106 мекеменің жылу жүйесі табиғи газға ауысып отыр, бұда 2,2 миллиард теңге бөлініп отыр. Жалпы облыстағы мектептердің 9-10 мектеп бар мемлекеттік, оның 753 типтік ғимаратта орналасқан, 157-сі ыңғайластырылған мектепте. Осы уақытқа дейін 7-20-25 бағдарламасы аясында 1 триллион 35 миллиард теңге несие берілді. Яғни 75343 адам несие алып, қоныс тойын тойлады. Бұл туралы Ұлттық банк хабарлады. Несие алғандар көрсеткіші бойынша Астана қаласы көш бастап тұр. Елордада бағдарлама аясында 27415 өтініш мақұлданып, 435 миллиард теңгеге жуық қарыз берілді. Бұдан кейінгі сатыда 15391 өтініммен Алматы қаласы орналасты. Алматылықтар 241 миллиард теңгеден астам қарыз алды. Сондай қалғашқы үштікті еліміздегі тағы бір мегаполис Шымкент қаласы түйіндеді. Мұнда жалпы құны 70 миллиард теңгеден асатын 5582 өтінім мақұлданған. Мемлекеттік кеңесші Ерлан Қарин Өзбекстан Республикасы президентінің көмекшісі Саида Мирзиёевамен бірге Закават зияткерлік клубы ұйымдастырған іс-шараға қатысты. Ерлан Қарин Закават жобасы екі ел арасын жалғаған тағы бір алтын көпірге айналғанын және екі жақты мәдени гуманитарлық байланыстарды нығайтуға оң ықпал ететінін атап өтті. Сондай-ақ мемлекеттік кеңесші Қасым-Жомарт Тоқаевтың қоғамда прогрессивті құндылықтар мен ұстанымдарды, білім культін, кәсіби шеберлікті құрметтеу дағдысын орнықтыру қажеттігі туралы ұдайы айтып келе жатқанына назар аударды. Соңғы жылдары Қазақстанда педагогтердің, дәрігерлердің, мәдениет және өнер қайраткерлерінің мәртебесін көтеруге, креативті индустрияны қолдауға қатысты нақты шаралар қабылданғанын. Жас ғалымдардың зерттеулері мен тағылымдамадан өтуіне арналған грант саны артты. Президенттік жастар кадрлық резерві құрылды, деді Ерлан Қарин. Аталған құндылықтар мен бастамалар Закават клубының идеологиясымен үндеседі. Бұдан бөлек мемлекеттік кеңесші Қазақстан мен Өзбекстанның ауқымды өзгерістер жолында сеніммен қадам басып келе жатқанын жеткізді. Ал Саида Мирзиёева мұндай жобалар Орталық Азия елдерінің адами капиталының сапасын арттыруға оң ықпал ететінін тілге тиек етті. Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаев, Шавкат Миронович Мирзиёев осы сабақтастықты сақтауға айрықша мән беріп отыр. Бүгін Астанаға сізбен бірге Өзбекстанның көп деген білімді, дарынды жастары келді. Мен мұны жақсы нышанға балаймын. Олар Қазақстандағы замандастармен танысады, қазақ пен өзбектің достығын нығайта түседі. Біз Қазақстанға бәсекелес болу үшін емес, мереке ұйымдастыру үшін келдік. Білім сайысын өткізу арқылы екі ел зияткерлерінің өзара тәжірибе алмасуын құптадық. Закават ойының маңызы осында. Біз Қазақстан мен Өзбекстан жастарының білімге құштарлығын арттыруды қолдаймыз.
Шетел жаңалықтары Иран мен Ливанды Хезболла қозғалысы Израильге шабуыл жасау мүмкін деген қауіп күшейіп барады. Ақштың мемлекеттік хатшысы Энтони Блинкен осындай күдік барын ескертті. Ол үлкен жетілік министрлерін ресми Тегеранға дипломатиялық қысым көрсетуге шақырып отыр. Өткен аптада Иранда Хамас саяси бюросының басшысы қастандықпен өлтірілген еді. Ислам республикасының билігі бұған еврей елін айыптап жауап қайтаратынын ескерткен. G7 елдерінің сыртқы істер министрлері таяу шығыстағы ахуалдың ушығына байланысты алаңдаушылық білдіріп, жанжалдасушы тараптарды зорлық-зомбылықты тоқтатуға шақырып отыр. Ахуалдың ушығына байланысты немістің әуе тасымалдаушысы Люфганза Иран мен Ирактың әуе кеңістігін айналып өтетін болды. Үндістанның Air India компаниясы да әзірге Израильге ұшпайды. Ұлыбританиядан да маза ағашты. Радикалды топтар ислам дініне қарсы ұрандатып, мешіттерге, мигранттар тұратын қонақ үйлерге шабуылдап жатыр. Әсіресе оңшылдар мен полиция қызметкерлерінің арасында қақтығыстар да ушығып тұр. Үкімет басшысы министрлер және полиция өкілдерінің қатысуымен шұғыл кеңес өткізген. Лондондағы тілшіміз Ғалымжан Қараманұлын тыңдайық. Наразылықтар бейсабағына қатысқан үш кішкентай қыздың өлімінен кейін басталды. Оқиға кезінде тағы 10 шақты адам жарақат алды. Қайғылы жағдай Англияның теңіз жағалауындағы Саутпорт қаласында болды. Полиция қылмыстың себебін анықтап жатыр, бірақ оның терроризммен байланысы жоқ деген болжам бар. Әлеуметтік желілерде қылмыскер радикалды мұсылман мигрант деген фейк тарап толқуларды үдетті. Полиция 17 жастағы күдіктінің Ұлыбританияда дүниеге келгенін хабарлады. Әлеуметтік желілер арқылы жалған ақпарат таратылып, қатыгездіктің күшеюіне алып келді. Полицейлерге тас лақтыру, мешіттерге шабуыл жасау, дүкендерді тонау бұл ақылға қонбайтын заңсыз әрекет. Кінәлілер міндетті түрде жазаланады. Ұлыбритания премьер-министрі Кобра төтенше жағдайлар мен күрес комитеті мүшелерінің басын қосты. Министрлер, полиция, барлау қызметкерлері және басқа да жауапты мамандар дағдарыс жағдайында департаменттердің шешім қабылдауын және жұмыстарды үйлестіру барысын талқылады. Біздің елдің халқы қауіпсіз өмір сүрге құқылы. Дегенмен, мұсылман қауымдастығы мүшелерінің қудаланғанын, мешіттерге шабуыл жасалғанын, нәсілшілдердің мағынасыз зорлық-зомбылыққа барғанын көрдік. Полиция жаппай тәртіпсіздіктерге әсіре оңшылдардың ұйымының тікелей қатысы бар деп мәлімдеді. Англия қорғаныс лигасының негізін қалаушы Томми Робинсонның әлеуметтік желілерде оқырманы көп. Ол өзінің идеяларын тарату үшін платформаларды белсенді пайдаланады. Бұқаралық ақпарат құралдарының талдауына сәйкес, Робинсон сияқтылар халықты наразылыққа итермелеп, өздері сүттен ақ судан таза кейіпте. Фейк ақпараттың желде есіп тұрған шағында бұл үрдіс жалғаса берсе, үкімет шұғыл шара қабылдауға мәжбүр болады. Ғалымжан Қараманұлы, Ұлыбритания, Лондон, арнайы 24 кезет арнасы үшін. Кейінгі ақпарға қарағанда Ұлыбританияда бүлікке қатысы бар 400-ден астам адам қамауға алынған. Бұл туралы жергілікті полиция қызметі хабарлады. Олардың айтуынша тұтқындағылардың саны әлде де көбеюі мүмкін. Өйткені аймақта жаппай наразылықтың тыйылар түрі жоқ. Әсіресе Плимут, Бермингем және Белфаста шерулер әлі жалғасып жатыр. Ұлыбритания премьер-министрі қауіпті аудандарда патрульдеуді арттыруға тапсырма берді. Қазір аймақта бүлікке қарсы шаралар күшейтіліп жатыр. Үндістан Бангладешпен арадағы шекарада қауіпсіздікті күшейтті. Көрші елге теміржол қатынасы да тоқтады. Бұған жаппай бүліктің шығуы себеп. Тақауда Бангладеш билігі мемлекеттік қызметке қабылдау кезінде квоталарды алып тастаған. Бұған тұрғындар қарсы шығып, соңы ереуіл мен қақтығыс қаласты. Кеше наразы топ премьер-министрдің резиденциясына басып кірді. Осыдан кейін саясаткер отставка жариялап елден кеткен. Енді елді уақытша үкімет басқарады. Ішкі істер министрлігі бүлік кезінде 150-ге жуық адамның опат болғанын айтады. Бірақ жергілікті ақпарат көздері құрбандар саны 200-ден асып кетті деп хабарлайды. Жапондық акциялар кешегі құлдыраудан кейін қайта қалпына келді. Нике индексі 9%-ға өсті. Бір күн бұрын көрсеткіш 12%-ға төмендеген еді. Токио нарығындағы құлдырау Жапония банкінің кейінгі 17 жылдағы пайыздық мөлшерлемесінің екінші рет өсуіне әкеп соқты. Бұл иеннің доллар бағамын күрт көтеріп, жапондық акцияларды шетелдік инвесторлар мен сатып алушылар үшін тым қымбаттатып жіберді.
Бұйылдыққа алтын 7000 тенгеге қымбаттады. Мәселен, 3-ші қаңтарда ұлттық банктың есебі бойынша 1 грамм алтын 30323 тенге 51 тиынға бағаланса, кеше, яғни 5-ші тамыз күні 37560 тенге 84 тиынға жетті. Десек те, елден алтынға сұраныс көп. Бұйылғы жылдың 2-ші 90-ында 780 келіге жуық алтын сатылды. Тұтынушыларға 5, 10, 20, 50 және 100 граммдық құйма түрінде ұсынылды. Оның ішінде 100 граммдық құйма көп сатылған. 14752 құйманың 25% осы 100 граммдық құймалар. Күннің ыстығы біреуге қиын болғанмен, біреуге жайлы. Сеулде күннің қатты суы банан өсіруші шаруаларға қолайлы болып тұр. Фермерлер биыл мол өнім алды. Мұнда субтропикалық жемістерді өсіру алқабы былтыр 295-тен 3305 гектарға ұлғайған. Бұл алдыңғы жылғы көрсеткіш шамамен 10 есе көп. Қазір елдің оңтүстік аумағында 67 банан фермасы жұмыс істеп тұр. Онда өндірілетін жеміс-жидек дүкенде арзанға сатылып жатыр. Ғалымдар биыл елдегі климаттық жағдай субтропикалық аймаққа ұқсап тұр дейді. Ел жаңалықтарына ойсақ, Басқұдық ауылы жағымсыз иістен құтыла алмай қойды. Әсіресе түнгі мезгілде қолқаны қабады, үйдің есік терезесін аша алмаймыз дейді тұрғындар. Ал кәріздік тазарту станциясы ауылдың ішінде тұр. Иіс содан тарайды деген болжам бар. Мәселенің мән-жайын тілшіміз Талғат Исламұлы білген еді, бірге көрейік. Басқұдық Ақтаудан 5 шақырымдай жердегі ауыл мұнайлы ауданы тұрғындарының жағымсыз иіспен тыныстап жүргеніне бірнеше жыл болды. Халықтың айтуынша желсіз күндері көшеде жүру мүмкін емес. Ащы иістен тұншыққан адамдардан аллергия белгілері байқала бастапты. Таңдайын кеуіп, мұрының бітеліп, манаға жұрттар мұрынан не тамшылатады андай. Нафтизин тамшылататын жағдай, көп тамшылатады қазір. Біздің сывалқы де осы біздің ауданда орналасқанына бүкіл ненің халықтың сывалқысы деп. Және де мына жерде газазоттың линиясы біздің Басқұдықтың үстімен жүріп жатыр да, су кетіп жатыр. Сосын манағы костар бар, манағы атқоттың суы. 24 сағат сасырай шығып жатқан жоқ. Жел болған кезде келеді. Мы жақта жел болғанда Басқұдыққа келеді. Былай жел болғанда жаңа қалаға барады деген сияқты. Кезінде 60-70 жылдары қазылған канал. Қазіргі таңда енді оның ішімен қазазоттың суайдайды деген осы тұрғындар барасына шағым болған. Сол қазазотқа айтып, қазіргі таңда ол суды жауып тастады. Осылайша көпшілік қолқаны қабатын иістің қайдан шығатынын біле алмайды. Бір болжам ауыл іргесіндегі кәріздік тазарту станциясынан тарауы мүмкін дейді олар. Жуырда ауыл белсенділері шағым түсіріп, мамандар тексеру жүргізген. Нәтижесінде Қошқарата қалдықтар қоймасына кәріз суы тазартылмаған күйінде төгілген анықталды. Да, нарушения они выявлены. Экологтар ауа құрамына зерттеу жүргізіп, станция жұмысына қатысты заң бұзушылықты анықтады. Қазір біз тексеру қорытындыларымен танысып жатырмыз. Тиісті шара қолданылатын болады. Халық станцияны жабуды сұрайды, бірақ ертең кәріз суын қайда төгеміз? Мәселені шешу үшін осы станция қызметін барлық санитарлық талапқа сәйкес қылуымыз керек. Жоба құрылысын 2025 жылы аяқтау жоспарланған. Әкімдік өкілінің сөзінше, кәріздік тазарту станциясы қызметін қолданыстағы заң талаптарына сәйкестендіруге бюджеттен 11 миллиард теңгеден астам қаржы бөлінген. Жоба аяқталғанша ауыл тұрғындарына шыдай тұрудан басқа амал жоқ. Талғат Исламұлы, Ренат Досалиев, Маңғыстау облысы, 24 кезет. Өскемен мен Риді арасындағы жол жөнделіп жатыр. Кейінгі 10 жылдың мұғдарында жамап жасқаумен келген жол елді әбден қажытқан еді. Кеншілер қаласымен қатынас көктем мен қыста тіптен қиындап кетеді. Кілт бұрылысы көп жолда апатты жиі болады. Көп талаңдатқан мәселе енді шешім тапқандай. Биыл күре жолдың 40 шақырымы жөнделеді. Қалған бөлігі қашан бітпек? Тілшіміз Эльмира Ахметовадан білейік. Өскемен Риддер бағытындағы трассаның әбден тозығы жеткен, айналдырған 100 шақырымнан аса қашықтықты 2 сағат ал жауын-шашында одан да көп уақытта әрең еңсерес. Өйткені бұл жолдың ой шұқырсыз тегіс бөлігін табу қиын. Өскемен Риддер бағытындағы жол жөнделеді дегелі 10 жыл болып қалған еді. Ақыры бұл жұмыс басталды. Жобаның жергілікті жұрт үшін де, ары-бері өткен жолаушылар үшін де маңызы ерекше. Айта кетсек, аса ұзақ аралық болмаса да, бұл трасса ең қауіпті трасса болып саналады. Өйткені мінекей мынадай күрт бұрылыстар мен еңістер өте көп кездеседі. Талай жылдан бері дұрыс жөндеу көрмеген автожолға биыл ғана назар аударылды. Көлік жүргізушілер үшін бұл көптен күткен жаңалық. Сделали участки новые, но душа поет.
Жөнделген бөліктермен жүргеннің өзі бір керемет. Жол қысқарып, бір серпіліп қалдық. Әтпесе талай рет көлік бұзылып, азап тартқанбыз. Енді апат та азаятын шығар. Жұмыс қарбалас, шаруа таңнан басталып кеш түскенше тоқтамайды. Сергей Гончар бұл жолдың жайында, маңызында жақсы түсінеді. Сондықтан халыққа неғұрлым сапалы трасса салуға тырысып жатырмыз дейді. Вы сами же видели, что она в тяжелом состоянии. Бұл жақ маған таныс. Осы жолмен талай жүргем. Риддерде демалыс орындары, балалар лагері көп, бірақ жету қиын. Талай жылдан бері қараусы жатты емес пе? Енді мінекей өзімде жөндеп жатырмын. Еңіс бұрылысы көп, қиын бағыт. Дегенмен барлығы өз уақытымен жүріп жатыр. Бил екі ортадағы жолдың 40 шақырымы жөнделмекші. Қазір соның 15 шақырымы дайын. Кеншілер шақырымен арада ауыр көлік көп жүреді. Сондықтан асфальт жабындыға ерекше көңіл бөлінуді дейді мамандар. Суық ресайклер әдісімен жүргізіліп жатыр. Ол біздің отандық өнімдерді инертті материалды сементпен араластырып, қолданыстағы жол жамылғысын үстіне тағы да екі қабат асфальт жамылғысы салынатын болады. Бұл өз кезегінде сапа жағынан өзінің жақсы жағын көрсетеді. Туристік қалаға апаратын бағыттың қалған 70 шақырымға жуық бөлігіндегі жұмыс келесі жылға жоспарланып отыр. Жалпы өлкеде биыл аудандар мен қалаларға тиісті 600 шақырымнан астам жол жөнделеді. Эльмир Ахмедов, Дмитрий Пыхтин, Жігер Бабаханов, Шығыс Қазақстан облысы, 24 KZ. 5-ші дүниежүзілік көшпенділер ойындарының басталуына 33 күн қалды. Оған 100-ге жуық елден барлығы 2000-нан астам спортшы келеді. Дүбірлі додада 21 ойын түрінен 97 медаль жиынтығы сарапқа салынады. Қазірден бастап Астанада дайындық жұмыстары қызу жүріп жатыр. Қатысушылар мен қонақтарды қабылдау үшін 21 қонақ үй мен 340 көлік әзірленді. Этносайыста 1000-ға жуық бұқаралық ақпарат құралдары өкілі ақпарат таратады. Бүкіләлемдік көшпенділер ойындары 8 мен 13 қыркүйек аралығында өтеді. Көрермендер үшін билет бағасы 500 бен 50 мың теңге аралығында сатылып жатыр. Алматыда жасөспірімдер арасындағы Ролан Гаррос турнирінің іріктеу кезеңі өтіп жатыр. Бұл теннис турнирі Қазақстанда алғаш рет ұйымдастырылып отыр. Жасөспірімдер арасындағы бәсекеге Батыс және Орталық Азиядан 32 үздік ойыншы келген. Олар 2025 жылғы Франция ашық чемпионатының жолдамасын сарапқа салады. Алматы төріне үлкен тенисте биік белестерді бағындырсам дейтін жасөспірімдер жиналды. Жарысқа Қазақстан, Қырғызстан, Өзбекстан, Түркменстан, Ливан, Иордания және Иран елдерінен 16 ол мен 16 қыз қатысуда. Бірінші кезекте төзімділік сынға түсуде дейді қазақстандық ойыншы Альбина Кокенова. Жас теннисшілер аптап ыстыққа қарамастан ойынға барын салуда. Было очень жарко, очень сложно, но... Күн өте ыстық, шыдамдылық, төзімділік қажет болды. Турнир өте маңызды, сондықтан алғашында қатты уайымдадым. Бірақ бірінші сетті сенімді және жақсы ойнадым. Содан кейін екінші сеттің басында аздап қобалжыдым ба, қарсыласым басымдық көрсетті. Бірақ өзімді жинап, жеңіске жеттім. Алматыдағы турнир іріктеудің бірінші кезеңі ғана. Күзде жас теннисшілер Жапонияда өтетін іріктеу финалында кездеседі. Іріктеу финалының жеңімпаздары 2025 жылғы Ролан Гарростың негізгі жарысына қатысу құқығына ие болады. Бұл турнир бізде Қазақстанда бірінші рет өткізілуде, бүкіл Азия елдерінде бірінші рет өткізілуде. Осы турнирдің жеңімпазы мен финалисі екі ұл бала, екі қыз бала Японияға жолдама алады. Жасөспірімдер турнирінің ойын ережелері үлкен тенниспен бірдей. Бір ғана айырмашылық, доп торға тиіп өтсе, ойын жалғаса береді. Алматыдағы алғашқы іріктеу турнирі 9 тамызға дейін жалғасады. Гүлжан Көленқызы, Мұхит Құдықбаев, 24 KZ, Алматы. Айына миллион қадам жаса, бұл Ақтөбедегі жаяу жүрушілер клубының басты ұраны. Үш ай бұрын құрылған ұйымға бүгінде салауатты өмір салтын сергеткен 400-ге жуық адам мүше. Олардың арасында спортшы, еріктілерден өзге қарапайым қала тұрғындар, ерлі зайыптылар және балалар да бар. Жаяу жүруді жаны сүйетін жандармен біздің тілшілер кездесіп қайтты. Алтынкүл Исқазиеваның көлікті қолданғаннан гөрі көбірек жаяу жүруді әдет қылғанына 4 айға жуықтаған. Нәтижесінде артық салмақтан арыла бастапты. Алғашқыда аз қадамдар жасап, оның санын күн өткен сайын арттыра берген. Бүгінде өз секілді жаяу жүруді жақсы көретін ақтөбеліктер арасында құрметке ие. Осы 4 ай мезгіл ішінде мен уже 11 килограммға арықтадым. Және де мен қосылмай тұрған кезде менде сахар болды, менде давление болды, соның бәрінен арылдым. Бұл клубта мен өзіме деген достар таптым. Жүруді тоқтатпаймын, себебі мен әлі де мен салмағымды азайтуым керек, мен әлі де шамалы өзім денсаулығымды ұстауым керек.
Клубты құрған Хромтау қаласының тумасы, бүгінде Ақтөбеде еңбек ететін қарапайым тұрғын Гаухар Айтекенова, жолдас екеуі бала тәрбиелеп, отбасының ұйтқысы болып отырған ол, мұндай идея кенеттен келгенін айтады. Себебі өзі жаяу жүруге ден қойғалы, жақсы өзгерістің барын байқап, оны кеңінен насихаттағысы келген. Цель вообще это ходить. Мақсатымыз жаяу жүруге ден қою, оның пайдалы екенін дәріптеу. Біз мықты ұлт қалыптастыру идеясын қолдаймыз. Біз туралы естіген, білген адамдар өздері келіп қосылып жатыр. Қазірдің өзінде бір айда миллион қадам жасаған 6 азаматымыз бар. Болашақта бұл тәжірибемізді бүкіл Қазақстанға таратқымыз келеді. Бұл клубтың спортпен дене шынықтыруды дәріптейтін өзге ұйымдардан ерекшелігі көп. Бастысы кезгелген адам қосылуына және араптаның соңында өтетін жиынға қатысуына болады. Онда белгілі спорт шеберлері, халықаралық жарыстардың жүлдегерлері, тіпті психологтармен бірге жаттығу жасап, жаяу жүрудің пайдасы туралы кеңесін тегін тыңдайды. Дұрыс жүрудің техника тәртібі де жіті айтылады. Сондай-ақ әркімнің күн сайын жүріп өте жоспары да бекітіледі. Мен жүруге келгеннен бастап өмірімде өзгерістер орын алды. Көп деген ғажайыптар, көп деген өмірге деген махаббатым ашыла бастады. Ақтөбеліктерге бізбен бірге жүрулеріне шақырамын. Жаяу жүруді әдетке айналдырғандардың ең жасы 14-те болса, үлкені 75-ке келген қарт. Әрқайсысының алға қойған мақсаттары көп. Ал Ақтөбеде бұдан өзге велоспортшылар мен триатлоншылар ұйымы да құрылған. Әнуарбек Мырзатайұлы, Болатбек Молдағалиев, Ақтөбе 24 KZ. Бүгін Қазақстан спортшылары Париж олимпиадасында 5 спорт түрінен сынға түседі. Жеңіл атлеттер олимпиада ойындарына араласады. Нора Джарутта 3000 метрге жүгіруден финалға өтті. Ал Давид Ефремов кедергілер арқылы 100 метрге жүгіреді. Байдарка мен каноэ дейіске кесуден Марина Бравкова, Руфина Искакова, Сергей Емельянов, Тимур Хайдаров жарысын жалғастырады. Сергей Токарницкий, Бекарыс Раматулла іріктеу кезеңін бастайды. Грек-рим күресінен бос кілемге Демеу Жадраев шығады. Бокста жартылай финалда Назым Қызайбай қытайлық бойымен кездеседі. Құзға өрмелеуге Әмір Маймұратов өнер көрсетеді. Әзірге ел қоржында бір алтын, бір күміс, екі қола жүлде бар. Ақпараттар легі осындай, келесі эфирде жүздескенше.